fiqh meselesine keletin bolsaq, savatlı ğalımlardың barlığı derligi mazhab ustav turalı pikir aytılğan. Dəlil. 4 mazhab ğalımları, ol endi mazhab ustanu turalı şaqırğandar var. Bir raq kelsek, köbinesi mazhab ustanbayt degenge birewler aytat, Şeyh İbn Taymiyye rahmatullah aleyh sonu aytqan deydi. Qate pikir. Men qosılmaym oğan. Şeyh İbn Taymiyye'nin Majmuatul Fatava kitabının 2-nji tomunda әдемі ғана бір сөз тұр. Ол сөзде былай деп айтады. Кімде кім сіздердің араларыңызда Құранды және хадисті қарауға шамасы жетсе, фалияжтахид, іштихат қылсын, қарай берсін дейді. Ал бірақ кімнің де оған шамасы жетпесе, фалюқаллид, тақлид жасасын, яғни бір имамның етегінен ұстасын, мазхаб ұстасын деп айтып кетеді. Бұл біреу. Екіншіден өзінің Ибн Таймияның да кітаптарының ішінде сөйтіп жазылған мен Ханбали мазхабын ұстанам деген оқыс. Мазхабтан шығып кеткен пікірлері болса да. Мазхаб ұстанам деген сөзі бар. Одан бөлек біреулер айтады Мухаммад Ибн Абдул-Вахабтан шыққан дейді. Бұл да қате. Мен қосылмаймын. Өз басым Мухаммад Ибн Абдул-Вахабтың Дурар-ус-Сания деген 9 томдық кітабын оқып шықтым. Сол кітабында Дурар-ус-Сания Аджуйбатул-Вахабия деген кітап бар. Бұл кісі өзінің осы жауап кітаптарында өзінің ағалы ағасы Сүлейман ибн Абдул-Вахаб деген кісі бұл кісіге қарсы сөз айтады. Сіз біздің ғұламаларымыз Ахмад Ханбал мазхабындағы ғұламаларымызды әйгілі пәленше төргенше деген кісілердің жолын ұстанбадыңыз дейді. Соған бұл кісі айтады. Маған дұрыс ұстанбадың деген жай сөз дұрыс емес. Маған дәлел айтуым керек еді. Мен Ханбали мазхабын ұстанамын деп айтады. Мухаммад ибн Абдул-Вахабтың осындай өзінің жазған рисаласында тұр. Ақ пен қара болып тұр. Жазылып қойылған. Сондықтан бауырлар, мазхаб ұстанбауға шақырып атқан адамдар Абдул-Вахабтың жолын дұрыс түсінбегендер адамдар олар. Ибн Таймияның жолын дұрыс түсінбеген адамдар. Және мазхаб ғұламаларын төрт ғалымдарды менсінбеймін деген адамда бүкіл фиқ ғылымының дәмін білмейтін адамдардың сөздері. Себебі оған дәлелім 85-ші жылғы фатуасында Ибн Баздың фатуасында осы алғашқы тұрақты ғұламалар комитеті құрылардан бұрынғы алғашқы фатуасы сөйтіп жазылады. Біздің заманымызда 20-ші ғасыр бауырлар. Біздің заманымызда мұжтахид ғалым жоқ болғаннан кейін дейді. Көрдіңіз ба? Ибн Баз және оның астында 7 ғалым, өзімен бірге 7 ғалым қол қояды астында. Мұжтахид ғалым жоқ дейді. Сол заманда Әлбани де бар, бауырлар, біліп аңыздар. Мұжтахид ғалым жоқ дейді. Түсініп аңыздар, бұны Ибн Баз айтып отыр. Мұжтахид ғалым жоқ. Сондықтан біз Саудияда сол жоқтың орнын білдірейік деп. Енді су жоқ кезде таямым соғылады ғой. Түсінесіз ба? Сол біз сол таямымбыз. Ертең мұжтахид келсе жетеуімізде әшейін боп қаламыз. Деп біз қазірше халықтың жоқ жітік нәрселерін жамай тұрамыз деп. Біз осындай комитет құрдық деп айтады. Сол сауалдарының бірінде ол кісіге сауал қойылады. Сол комитетке. Біздің кезімізде 80-ші жылдар айтылып отыр. Бір жастар шықты. Ғұламаларға тіл тигізеді. Ислами әдеп жоқ. Мешіттерге кіріп, халық арасында фитна көтеріп жүр. Соларға басу үшін не дейсіз деген кезде 4 мазхаб ғұламаларын қадірлемеген адам қате пікірдегі адам. 4 мазхаб ғұламасының әрбірі біздің әхлі сүннаның ғалымдары деп фатуа береді.